Ойбай, ёптыды, скелеттер жоқ ана жақта. Кән, айрамгаз. Қайда нахуй? Ойбай, екеу тұр ғой. Ей, ёптыды, берге, шока. Корабль. Барамыз. Қайсысы мынау ма? Иә. Мен бұған тиген жоқпын достар, бірақ көрген болатын. Ассаламалейкум, құрметті көрермен, сіздермен бірге мен Бекш және Сако шоу бәріне сәлем, құрметті көрермендер. бүгін біздің ойынымыз Let's Play. Мінекей Сако кірді қасымызға, айтқандай. Сендердің іштерін пісіп деймін. Бүгін біздер енді Бекш екеуміз өте керемет сіздер үшін Let's Play'дің 3-ші бөлімін түсірейін деп отырмыз. Besters KZ каналы. Және достар, алдыңғы серияда мен үйдің бастамасын бастап қойған болатын. Және бүгін мінекей аяқтадым. Осындай қылдырып, үй емес енді, әрине мынандай сундук тұратын, яғни склад деуге болады. Бункер. Бункер деген ол неме ғой. Жердің астында тұратын. Но өзіміздің склад, мінекей сундук тұратын аяқта, мына аяқта Саконың сундуктары тұрады. Енді ойнап атсақ бірге. Жалпы мен комнатам ғой, я. Иә, мынаның астында андай зачарованный стол және де портал болады деп ойлаймын. Әзірге кейін саламын. Сразу ойыма шахта болады деп келдім, мына жаққа шахта бола ма деп. Достар, енді қазір үйді көрдіңдер, өздерің Бекшендерге обзор жасады. Қысқаша комментарийге обязательно жазып кетіңдер, қандай үйге не жетіспейді, жан-жағына не салайық дегендей, короче. Давай, описание жазып кетейік. Ой, описание деп комментарий. Сен кирка берем. Давай, кирка бастапқыға керек болады. Мен қазір өзіме ағаштар алып келейін. Енді ғана кіріп атқаным мерға. Ал сендер болсаңдар, достар, давайте келесі видеода қандай видео күтесіңдер комментарийге жазыңдар. Ошым. Идеялармен бөлісіңдер. Души, бәсе, мен мына жақта қиналатсам. Так, мен оған дейін достар, пшеницаны жинап алайын. Мінекей әлі алған жоқпын, алдында ек қойғам, то есть кешелер. Пшеница біраз өсіпті мінекей. И және де бізге ферма жасау керек, бұған әдемілеп тұрып. Келесі бөлімде от души кәдімде балық аулаймыз, анау-мынау портал жасап, короче, бәрі дерзкі болады. Енді бүгінгі бөлімде бастамасы бұл жайшын. Или сенде обсидиан бар ма уже? Жоқ, обсидиан жоқ, мен алмаз тауып қойдым, айтпақшы достар. Қазір тағы да бар астыда. Оны қазір сағынай алады. Екеу ғана қойдым вроде. Онда сразу свинозомбилермен қырыла береді екенбіз ғой, так. Пшеницаны немен алып алдым, мінекей бір стакта шықтым. Бек, сен қайдасың өзі? Мен шахтаға кетіп бара жатырмын. Мен бе сүлде жүрмін ғой, пшеница жинап жүрмін ғой. Мен онда мына жақта кәме жинай берейін өзіме. Давай, артынан барам. Так, менде заттар бар. Өліп қалып жүрме, байқа. Давай. Так, менде неме жоқ екен. Опа, железо. Қолымызға ұстап жүре берейік. Железо тауып атсың ба не? Конечно. Қай жағына кетіп қалдың? Ана жаққа кетіп қалдың? Сол сен шақтына түстінде, короче, солға бұрылып кеттім. Алмаз тауасың, прикинь? Бекішті алмазды немен ұрып жүр дейсің ғой. 5 минут болған жоқ кіргеніне. Кеттік. Мына жақта неме бар, айтпақшы. Мен тауып алғам, андай пещера бар ғой. Так, короче, қазір енді біздер мына жерден ошым, опа, мына жақта тағы да маған железо дейтін кәдімдей түсіп отыр. Базар жоқ, вообще. Бұл Майнкрафттың қандай версиясы деп көп подписчиктер сұрайды. Қазір сразу айта кетейік, бұл 1.14 дейтін жаңа версиялардың бірі. Так что комментарийде көп сұрақ болмайды деген ойдамыз. Мына жақта не екен ғой уже, анау қалай дейтін еді? Қап-қара, вообще сынбайтын блок. Қалай еді мынау? Бедрок, иә. Кет. Че там кетті? Мына жерде неме бар? Жоқ, мына жақта неме бар? Алмаз бар, соны алып ек. Жүр, сен алды оны. Базар уже бірінші бөлімде видеоға атты ойлап таптым мен. Қандай? Сако 5 минутта алмаз тапты, шок күті. Мен аяқта обсидиан бар, гүлбаны дейсің. Кеттік. Жүр, мына жаққа кел. Ошын тихаря жүрейік осы. Так, қай жерде еді? Мына жақта қойдым. Так, мына жақта қойдым да. Сако попался деп лаваға кезір жіберсейші. Ойнап айтты. Итер жерген деймін. Так, мен ана жерден железаларды ала берейін. Так. Вау. Стримдер алда уақытта. Бек, шығара мен өйтіп тұр башқа. Так, күте тұр. Типа ұрып тұрғандай өш, сындырма, ұрып тұрғандай ол. Все. Все, превью, қазір сендердің көзден түседі айналады. Кстати, бірдене байқадың ба, Бекжан? Неме?
Золото. Жоқ, көрген жоқ. Көрдім бірақ. Прикинь. Көрген жоқпын, көрдім бірақ. Көрдім бірақ андай. жазған. Неме мән берген жоқпын да. Айбай, мына жер күйіп кетеді. Всё. Енді золото ондай аса қатты маңызды емес, бірақ андай жылқыларды қалай еді андай. Чікінай. Чікінай. Ой, байқа. Итеріп жаздың ғой. Ойла. Дай, ала бер. Алмаз ала берсей. Жоқ, ала бер өзің. Жоқ, сен алсай, қазір достижение болды саған. Көрдіңдер ма қазақтарда қандай сыйластық дей ма? Вот міне алмаз деген. О, базар жоқ. Месяц Новые достижения дейсің ғой. Короче, кеттік ар жаққа қарай бара берейік. Мына жақта не бар мен білмейді екенмін. О, су. Мен не қоя берем? Сен кәдімгідей шахтер екенсің ғой, Бекжан. Бағана музыкамен не істеген ғой, қасып салған ғой. Мотивация деші. Ну, Короче, мен мына жаққа биікке қарай көтеріле береміз. Пещера тапсам вообще кайфовый кетеді, негізі андай. Бар ғой вагонетка, анау мынау дейтіндер мен. Иә. Так, оны немеден қарауың керексің. Яғни блок бар ғой. Так. Бүгін біз шахтер боламыз, иә. Короче, видеоның атауы солай болсын да. Мен бүгін нюбикте шахтер болады. Мына жақта редстоун. Вообще маңызы жоқ редстоун, походу. Железамен неме керек болады ғой, андай алмаз ғана сойке шықса болады. Так, мына жерде алмаз бар секілді, менің мұрным иісі. Иісін сезіп тұрмын алмаздың. Темір несімен алмаз несін шатастырып алған жоқсың ба? Жо, күте тұр, мен редстоун. Күте тұр. Бар мына жерде. Таптың ба не? Жоқ, просто сондай түйсік. Қараңдар, в общем, жасамыз Бекші екеуміз кім бірінші алмаз табады. Давай. Бекші чит жазып жатыр дейсің ғой. X-ray дейсің ғой, сразу. Айтпа. Так, мына жақтан іздей береміз. Хотя. Так, 12 және де 7 аралығында көп kesеді, достар. Алмаз деген по идее. Кесі жақсы олар. 12-7? Иә, блокбук деп тұрғанда. Хиза деп тұрғанда. 11 деп тұрға ғой. Да, все, понял. Так, дым жоқ қой мына жерде, ё-моё. Әйтеуір олай былай деп қазып жатырмын. Сен кирканы сынат қазір. Екеуірін емес па, біреу ма? Так, неме Біреу. айта? Так, оған дейін табылса екен, менде тағы да біреу бар екен. Мен саған екеуір. Опа, мен неме таптым. Аты қалай еді мынау? Лазурит. Майнкрафт көп ойнамағаннан достар, кішкене ұмытып қалыппын мынандай выживание. Сол аттарын кішкене жазастырады екенсің. Иә. Біздікі чисто андай неме ғана ғой, Skywars Bedwars болатын. Бірақ оны қойып кеттік қазір. Қазір дым ойнамаймыз. Кетеді ғой, Vime World. Хай, Pixel, Гомен ждей дейсің ғой. Айтпа Bedwars. Так, алмаз деген жоқ қой мына, қайда кеткен? Алмаздардың бәрі. Темір таптым мына жақта. Темір тапсан алмаз табасың ба, походу? Темірдің қасында, редстоун қасында көп кездесетін. Так, темірдің үстінде золото бар, Бекш. Да, примерно. Олай да болады, көп кездеседі сөйтіп. Так, қайда кеткен не позорым шашпасай, что-то алмаз бағана тауылан ба деп ойлап едім. ВК-дан жазатын еді, Бекш, давай Майнкрафт жаз. Анау мынау алмаз бәрі менікі деп. Мен қазған жерімнен қайтып шыққансың ғой. Так, мен неме золото таптым. Алтын. Так. Алда уақытта достар бір мықты сериал шықпақшы. Сол үшін лайк басайық. Алда уақытта пландар өте көп жалпы, бірақ та ол планды реализовать ету үшін әрине сендерден поддержка керек. Вот так что осы кім қазір видеоны көріп отыр, бәрін достарына таратып, осы видеоға лайктарыңды басыңдар. Мотивация дейсің ғой. Мотивация керек бізге достар. Кішкене каналда. Мотивация, комментарий, Сако, Бекс, бәрі алдыда деп. До конца деп қойдыңдар әшейін. Смело осы өзі. Так, мына жақта қазір что-то Бекс. Ау. Мына жақта мен алмаздың вообще иесін сезіп тұрған жоқпын. Лучше бұл жерден не істеу керек сияқты. Шығып па? Иә, шығып бір басқа пещера іздеп, мына жақтан шығатын зат шығарған сияқтымыз ғой. Кеттік біз бүйтейік қазір. Екеуміз үстіге шығайық, анда мен корабль тауған болатын. Суға батып кеткен. Сонда, яғни қазына болады. Айтпақшы, давайте бәріміз қазір вот
тамақ анауына бәрін алып алып бекші екеумізге корабль аттанатын боламыз, пираттармен қырыламыз деп шайып кетсең ұшып кеттік. Мінекей достар, біз үстіге міндік, мінекей наяққа кеятырық. Яғни Яна корабль короче скелеттермен әңгіме болып қалды, сосын кішкене столып қалдық. Қазір не сендердің көздерінше біздер корабль барамыз. Қайсысы мынау ма? Иә. Мен бұған тиген жоқпын достар, бірақ көрген болатын. Мен неге неме болып тұр андай? Тым көрінбейді. Мына жақта кәдімгідей арам шөп қаптап кетті ғой да. Айбай, мен қазір өлем, прикинь. Мен кіріп шықтым. Так. О, мінекей суды таптым. О, морковь, бумага және де уголь. Байқай, өлесің қазір. Үстіге мін. Ё-моё. Так. Мен бұрынғыдай ма деп ойласам, андай кіріп шығасың ғой, резк толып кетеді деп ауа. Жо, қазір. Жаңа неме версияда басқадай. Міне мына жаққа неме бар. Есік бар. Міне карта клада, короче, неме таптым мен, карта таптым. Шығамай жатырмын бекші мен нақты. Қайда? Всё. Көтеріл. Өлдім. Дәл түшкен кез. Жинап аламыз, жарайды, ешің етпейді. Сейчас Ако шыға берді, си. Так, карта клада мен немен таптым, картаны таптым. Бірақ ол... Короче, алыста қойдың бар ғой. Қажет емес, жарайды. Так, мен қайттан шейдерді қосайын. Мына тасбақан ұрсан, ол сен қайта ұра ма? Жоқ, тимейді. Керінше керек болды, кейін өсіреміз. Масана заттар, книга керек па, кітап оқыма. Заттарым ма? Мә карта клада керек па. Базар. Всё, души. Короче, достар, біздің корабльден осындай заттар ғана шықты. Жақсы, морковь жақсы болды, өйткені біз оны егеміз. Тағы да басқа корабльдар істейтін боламыз, короче. Қазір не істейміз өзі? Қазір емес, келесі бөлімде істейік енді. Осында көп зат істеп жатыр уже қазіргі серияда. Жаз кетейік, не салайық, не істейік. Короче, келесі бөлімдерде біздің планымыз бойынша мына жақта ферма салу керек, мал жинау керек, керемет шахта, мына жақта портал тұратындай қылып, короче. Не, уже сондай тіршілік, үлкен тіршіліктермен айналысу керек. Еще тағы да модтар добавить ететін шығармыз, көреміз ол жағын. Әрине, комментарийге жаз кетіндер сендер біздің бөлімде не көрілерін келеді. Енді осымен сіздермен болған бірге Besters KZ және де сіздермен Сако и Бек Шаман, сау болыңыздар. Давайте.